Енді мына нәрсе өте маңызды. Кейбір адамдар ауырады. Фитнес істейді, ауырып, ораза ұстай алмай қалады. Кейін фидия берем дейді. Да, фидия деген нәрсе бар ғой. Сіздің сәресіңіз бір күнде 2 порция тамақ деп айтайық, сәресіңіз бен ауызашарыңызға кететін тамақ. 2 адамның тамағы деп есептейді де, күніне 2 адам тамақтандыру керек деген, сәресіңіз бен құптаныңызды есептейді де, ауызашарыңызды. Фиди 2 адамға тамақтандырады. Не болса 2 порция тамақтың ақшасын есептейді. Бірақ бұл кімге жүреді? Ауырған адам 2 түрлі болады. Біріншісі ауру жазылатын адам. Ауырған адам ол ауру жазылатын адам болатын болса, ол кей ол фидия ол адамға жүрмейді. Ол адам оразасын ұстамай қойса рұқсат, жаңа врачтар, білімді адамдар айтқан болса, ол адам кейін жазылғанын кейін сол қарызын құтылып алады. Екіншісі ауыратын адамдардың мына хронический аурулар бар. Адамда да жазылмайтын ауру ғой. Енді ол бар ғой. Құдай одан сақтасын бәрімізді. Сондай жазылмайтын ауру бар адам болатын болса, оған енді ол ешқашан ораза ұстай алмайды ғой. Мен сол адамдарға фидия жүреді. Жасы жеткен, қартайған ауру адамдарша денсаулығы оразаға жарамайтын. Ол адамдар фидия берсе болады. Фидия сол екі адамды күніне тамақтандыру дейді, немесе 2 порция тамақтың ақшасын есептеп, соны 30 күнге шағасыз да, соны сомен оразаңызды. Бұл бірақ көрінген адамдар емес. Сіз екеміз сияқты денсаулығы мықты күніне 4-5 порция тамақ жеп жүргендер бар ғой, оларға емес ол. Денсаулығы бар адамдарға фидия жүрмейді. Сол уақытта ауырып қалсаңыз да ше, кейін қарызыңызды құтылып аласыз. Енді өте маңызды рағын айтайын. Ораза, ораза. Осы ауырып жүрген адамдар болатын болса айтайын. Ораза кез келген, Алла сақтасын енді, Алла тағала ана шипасы жоқ ауру бермесе, басқа аурулардың өте көбіне ораза ем болады.